қоғамдық көлікте жүруді оңайлатамыз деп сары карточканы енгізгендер халықты керісінше ойбайлатып жіберді. Жол жүру ақысын төлеудің тың түріне қарсы шыққандар неге күн санап көбейіп келеді? Біз анықтап көрдік. Жүйе толықтай енгізіліп, іске қосылған 11-ші қаңтардан бері талай дау-дамайдың өршуіне себепкер болған. Шындық, бірақ сала мамандары жолаушылар тарапынан қарсылық білдіргендер жоқ деп отыр. Тіпті қоғамдық қозғалысты әдейі тудыратын топ барына да сенімді. Қызмет көрсетудің бұл жаңа түріне көңілі толмай жүргендер бірінші кезекте қаржыны жымқырып үйреніп қалған кондукторлар мен жүргізушілер. Ал екінші бөлігі ақы төлемей жүруді әдетке айналдырған жолаушылар. И водители кондуктора, которые деньги воровали. Бірақ аялдамада сағаттап тұрып, діттеген жеріне дер кезінде жете алмаған жолаушылардың пікірі басқарма басшысының сөзімен сәйкес келіп отырған жоқ. Оңай құрсын. Оңай емес, басқатырған не болды? Көрді жерде терминал іздеп. Мына саяхаттың өзінде 4 терминал бар, кейбей терминал. 4-теуі де істемейді оны. Мен 4-теуін 4 рет тексеріп көрдім. Таңертеңнен бір үш терминалға бардым, олайды төлейінші деп. Бір терминалда істемейді. Енді мені жүрмін, анда барам, мында барам, не істейім деп. Мұрыннан шаншылып жарты шаһарды араласа да, төлем қабылдайтын терминалдарды тапқандардың да айы оңынан туып тұрғаны шамалы. 2000 теңге салдым, одан бері 1,5 сағат өтті, бірақ әлі кете алмай тұрмын. Себебі карточкама ақша түспеген. Қазір мына ішінде бар ма жоқ па білмей тұрмын да. Негізі салған ақшамды, а қазір нетсем істемей тұрмын. Жаңа жүйені жолаушылар тұрмақ жүргізушілердің өзі толық меңгеріп үлгермеген сында. Жөн сілтеуді өтінген автобусталарға мардымды жауап қайтара алмады. Мына қанша болды? Ақша салған. Жоқ. Неге жоқ болады аға, ол ақшасы түгін көріп қойды? Жоқ қой едім, айтып жатыр, енді жоқ ол. Деньги. Карточкадағы қаржы негізсіз кетіп қалады деу әбестік. Автомат артық ақшаны ала алмайды. Бұл жерде кінә ақшасын дер кезінде тексеріп отырмаған жолаушылардың өздерінде. Осындай олқылықтың бәрін өз көзімен көрген соң оңайды енгізгендердің ісі заңсыз деп өз үшін шешкен адвокат Марат Түсіпбеков Алматы қалалық көлік холдингін сотқа бергенді. Бірақ оңайлықтар бұл араздан мүлдем бейхабар екен. Кім ол Марат Үсіпов деген? Мен сіздерден бұл туралы бірінші рет естіп тұрмын. Оңай мен қоғам арасындағы дүрдараздық жаңа жүйенің толыққанды ойластырмағанынан туындаған шындық, бірақ ғұмырының қаншалықты ұзақ боларын уақыт көрсетер. Әдемі Сейфулла, Дәурен Мерғалиев, Никита Хасанов, Ревю жаңалықтары.